Павлодарда 9 ай күткен сәбиінен айрылған әйел бұған дәрігерлерді кінәләп отыр. 26 жастағы Гүзәлия Жетпісова енді бала көтере алмайды. Өйткені ақ халаттылар жатырымды алып тастады дейді келіншек. Қайғыдан қан жұтқан әйел нәрестенің шетінеп кетуіне медицина мамандарының салғырттығы себеп деп отыр. Өйткені жүктілік кезінде оның еш жері ауырмапты. Қазір полиция қайғылы оқиғаға қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Гүзәлия Жетпісова жүктіліктің 37-ші аптасында іші ауырып, бірінші қалалық ауруханаға түскенін айтады. Мені қараған дәрігерлер еш қауіп жоқ деп үйіме қайтарып жіберді дейді. Бірақ 5 күннен кейін әйелдің суы кетіп, дереу жедел жәрдем шақырған екен. Айтуынша, сол кезде дәрігерлер шақалақтың жүрек соғысын ести алмай қиналған. На мониторе УЗИ. Ультрадыбыстық монитордан көрсеткен кезде маған баланың жүрегін ести алмай тұрмыз деді. Дәрігерлер нақты себебін айталмады. Сол кезде мен қансырап жаттым. Жанымда болған маман оны көре тұра ешқандай шара қолданбады. Кейін мен есімнен танып қалдым. Есімді жиған сәтте қатты ауырсынып тұрғандықтан кесірділігін жасауды өтіндім дейді келіншек, бірақ дәрігерлердің бас тартқанын айтады. Гүзәлия Жетпісова шамамен 7 сағатқа созылған босанудан кейін нәрестемнің шетінеп кеткенін білдім деп отыр. Сөзінше жағдайы күрт нашарлаған соң дәрігерлер аман алып қалу үшін жатырын алып тастапты. Жансақтау бөлімінде 20 күн жатып ауруханадан шыққан келіншек басынан өткен жағдайға дәрігерлерді кінәлейді. Я хочу, чтобы виновные в этой ситуации. Кінәлілер заң бойынша қатаң түрде толықтай жазасын алғанын қалаймын. Мұндай адамдар жұмыс істемеуі керек деп есептеймін. Занимать такие должности. Айтуынша жүктілік кезінде ешқандай асқынулар болмаған, сонымен қатар дәрігердің бірде бір қабылдауын жібермепті. Денсаулық сақтау министрлігі қызметтік тексеріс жүргізген. Нәтижесінде 3 дәрігерге сөгіс жариялапты. Павлодар қалалық номер 1-ші емханасы мен Павлодар қалалық номер 1-ші ауруханасында жоспардан тыс тексерулер жүргізілді. Тексеру нәтижесі бойынша емханалық және стационарлық деңгейлерде бұзушылықтар анықталды. Қазір полиция сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Кешенді сот медициналық сараптама тағайындалған. Ал ата-ана болу қуанышынан айырылған жас отбасы кінәлілердің жазаға тартылуын талап етеді. Айолым Рахмжанова, Резабек Ахметов, Информбюро, Павлодар облысы.